Мен анамын, ақынмын, әлемді ойлар. Осындай атаумен Ақтауда Ханбибі Есенғарағызының шығармашылық кеші өтті. Қаламгерге арналған шара кітап көрмесінен басталды. Оқырмандар автордың бұрын басылып шыққан бірқатар жинағымен танысты. Салтанатты кеште алғаш болып сөз алған облыс әкімінің орынбасары Бекбол Орынбасаров ақынға аймақ басшысының құттықтауын жеткізді. Осы жерде барлық халық енді сіздің негізгі мына жырыңызға сусындайын деп шығарған мына кітабыңызды қызықтайын деп келген халық. Әрине, апамыздың жыры өте көп, шығарған кітабы да көп. Ханбибі апамыз осы киелі Маңғыстаудың жеріне қонаққа келіп, өзінің творчествосымен таныстырып, барлық осы поэзия қауымды бүгін үлкен қуанышқа кенелтіп отыр. Кеш кейіпкері көрерменге өз өлеңдерін оқып, келушілердің сауалдарына жауап берді. Бүгінде ақынның 40 шақты кітабы жарық көрген, оның 8-і аудармалар. Алдағы уақытта туындылар қатары тағы да толықпақ. 2 жылымызды пандемия жеп қойды. Пандемия болып, осындай кездесулер саябырсып қалды. Оқырман да сағынған шығар ақындарын. Мен енді биыл Насыр Фазыл деген өзбектің үлкен мықты жазушысы бар. Ол әсіресе қазақтармен дос болып, қазақ жазушылары туралы өте көп жазған. Еске алсам, көңілім шаттанар деп деген атпен жазған екен. Соны өзбек тілінен қазақ тіліне аудардым. Ол Алла қаласа биыл жылдың соңында, не болмаса келесі жылы жарық көреді. Шығармашылық кеште өлең сүйер жастар ақынның біреуіз топырақ, көбелектің ғұмырындай, әбішаға, жарығым сияқты отты жырларын ақшына келтіре оқыт. Ханбибі Есенғарағызының сөзіне жазылған «Гүл көңіл», «Дос іздедім», «Алтынай», «Қайтейін», «Махабат өмір», «Нури Камал» әндері де шырқалды. Сондай ақ парасат орденінің иегеріне құрмет көрсетіліп, иығына шапан жабылды. Осылайша ақын жүрегін жарып шыққан жырларын тыңдаған маңғыстаулықтар рухани сусындап қайтты. Мөлдір Батырбай, Амангелді Тұрахмет, жаңалықтар.